Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – әйгілі бұлттық деректер қоймалары. Сабақтың мақсаты – әйгілі бұлттық деректер қоймаларымен танысу, және олармен жұмыс істеу. Оқыту нәтижесі – әйгілі бұлттық деректер қоймаларын біледі, қашықтан оқыту кезінде практикада қолданады, бұлттық деректер қоймаларының артықшылығы мен кемшілігін ажыратады. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын, өткен тақырып бойынша сұрақтарға жауап берейік. Бұлтты технология дегеніміз не? Бұлттардың мақсаттарына қарай жүктелуі. Бұлтты технология модельдерінің түрлері. Бұлттық есептеудің артықшылықтары мен кемшіліктері. Жиі қолданылатын әйгілі бұлттық деректер қоймалары. Олар Google Drive, Mail.ru облакы, Яндекс Диск, Dropbox, OneDrive. Енді бейнежазбаға көңіл аударайық. Небольшое отступление от темы Google Диска. На самом деле подобных платформ существует множество, и общее название для них – облачные хранилища данных. В принципе, можно почитать в различных обзорах преимущества, недостатки разных платформ. Кроме Google Диска, конечно же, можно порекомендовать всем известный, широко известный Dropbox, который является одним из первых предоставляющих сервисы в этой области. Но это такая небольшая облачная флешка на 2-3 гигабайта, которая очень легка в использовании. И она также позволяет встраивать маленькую программку в вашу операционную систему Windows или macOS или даже Android и использовать просто папочку на вашем диске, синхронизируя ее через облако с другими устройствами. Это довольно удобно. Есть известный Яндекс.Диск, которым многие студенты пользуются для обмена большими файлами. Для этого нужно заводить аккаунт на Яндексе. Если у вас есть почта на Яндексе, то, скорее всего, вы можете пользоваться Яндекс.Диском. И неплохое облако от Mail.ru, которое является, в общем, удобным тоже в использовании, позволяет установить программу для синхронизации прямо у себя на компьютере. И вот мне повезло, я получил от Mail.ru, вовремя зарегистрировавшись, целый терабайт для хранения фотографий и различных документов, что тоже неплохо. В общем, я рекомендую познакомиться с разными опциями, поскольку разные диски предоставляют немножко разные возможности, но для наших целей пока будем использовать Google Диск, который имеет некоторые преимущества, и об этих преимуществах мы с вами поговорим в дальнейшем. Қазіргі кезде ең тиімді бұлттық қойма ол Google Drive бұлттық қоймасы. Қазір қашықтан оқыту кезінде бұл бұлттық қойма ең тиімді деп ойлаймын. Студенттерге жұмыс жасау үшін тиімді. Мен сіздерге өзімнің бұлттық қоймама кіріп көрсетейін. Ол үшін Google-ға кіреміз, соның ішінен Google Диск-қа кіреміз. Мына жерде бұл менің аккаунтыммен кірген Google Диск. Бұның Google Диск-тың ішінде бүкіл менің құжаттарым, папкаларым, файлдарым, суреттерім, видеоларым жүктелген, сақталған. Қазіргі кезде осы құжаттарды сақтау үшін жағы флешка немесе диск, қатқыл диск қажет емес. Осы мой дискқа, жағы Google дискқа сақтасаңыз, интернеті бар кез келген жерден өзіңіздің аккаунтыңызбен кіріп, құжаттарыңызды ала аласыз. Бұл Google дискта жаңадан папка құруға болады. Компьютерден файлдарды жүктеуге болады, сізде сақталған папкаларды жүктеуге болады. Мысалы, мен
құжаттарын жүктеуге болады, файлдарды жүктеуге болады. Сонымен қатар жаңадан папка сақтауға, ашуға болады. Сіз егер визуал болсаңыз, осы папкалардың түсін ауыстыруға болады. Әртүрлі қылып. Әр сабақтан, әр пәннен, әртүрлі папканы, әртүрлі түспен бояп қойсаңыз болады. Және де бұл жерде тиімдісі, сіз қолданбалы программаларды, яғни офисті жүктеп қажеті жоқ компьютерге. Бұл Google дисктің ішінде тегін өзінің қолданбалы программалар бар. Word, Excel, презентация, форма, және тағы да көптеген программалары бар қолданбалы. Солардың ішінде қолданыста жағы Word пен презентация қазіргі кезде қашықтан оқыту кезінде керек. Студенттерге де, мұғалімдерге де керек. Осыны біреусін қарастырайық. Word құжатын ашамыз. Сіз жағы тапсырмаларды жазып, бұны сақтай аласыз. Мысалы, бұл технологиядан болса, және бұл файлды сіз бұл файлға общий доступ аша аласыз. Мысалы, осы тапсырманы студенттерге жіберуге болады. Сізде кімде, кімнің аккаунты бар, соларды, сол студенттерді көрсетіп аккаунтын. Бұл егер сурет болса, жай ғана көруге, немесе жағы балаларға тапсырманы оқып, және редактировать етіп өңдеуге, бірге жұмыс жасауға болады. Бұл файлдың сілтемесін және жіберуге де болады. Сілтемесін мен көрсетуге болады. Бұл жағы MS Word-тан айырмашылығы студенттер бірге жұмыс жасауға өте ыңғайлы. Оқытушы мен студенттің арасында да байланыс болып тұрады. Тура сол сияқты Word-та жұмыс жасағандай таблица мен Excel-де де жұмыс жасауға болады. Бұл жерде жағы тура MS Word, MS Excel-дегі сияқты, бірақ бірігіп жұмыс жасауға өте ыңғайлы. Общий доступ беруге болады. Және презентацияда презентация жасауға болады. Презентацияда тура мында тақырыптар берілген, сол бір шаблонды таңдап, дайын шаблондар берілген, шаблонның біреусін таңдап, суретті компьютерден алуға болады, интернеттен қарауға болады, және дисктан алуға болады. Мысалы, менде Google фотодан фото алып қоюға болады. Бұл Google фотода бұлтты қоймалардың біреусі. Бұнда да суреттерді сақтауға болады. Егер сіздің компьютеріңіздегі құжаттарыңыз өшіп қалатын жағдайда, бұл Google дискта құжаттарыңыздың бәрі сақталады. Кез келген интернеті бар жерден өзіңіздің аккаунтыңызбен кіріп, суреттеріңізді, видеоларыңызды, құжаттарыңызды жүктеп алсаңыз болады. Бұл презентацияның MS Word-тан айырмашылығы бірігіп, жаңағы общий доступ беріп, бірігіп жұмыс жасаса болады.
Теорияда алған білімдеріңізді практикамен бекіту үшін тапсырмаларды орындаңыздар. Өз аккаунтыңыздан Google Диск-қа кіріңіз. Создать папку, деп папка ашып, компьютерде жүктелген файлдарыңызды, видео, суреттеріңізді Google Диск-қа жүктеңіз. Папканың түсін өзгертіңіз. Жүктелген файлға общий доступ ашыңыз. Үйге тапсырма. Әйгілі бұлттық деректер қоймалары тақырыбына Google Drive бұлттық қорында онлайн презентация жасаңыз. Microsoft OneDrive және Google Drive арасындағы айырмашылық тақырыбына Google Drive бұлттық қорында онлайн құжат, яғни эссе жазыңыз. Бұлттық қоймалардың жұмысымен толық танысу үшін бейне жазбалар курсының сілтемесін қараңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.